Hey, ассалаумағалейкум достар. Бүгін мен мистер Нурик және бүгін біздер дейтін зомби ойнайтын боламыз. Давайте, достар, смело лайк, комментария. Неге подписать? Достар, неге подписаться етпей жатыр? Баяғыда бір эпизод түсіргенде бір екі адамнан тіркелетін еді, бірақ басқа ойындарға тіркелмедік, достар. Ол как всегда бәрібір түсіргенмен лайк жинай бергенше басқа ойынға да лайк жинасаңыздар, достар, давайте. Сол кезде мен сізге күнде видео түсіріп тұрамын. Ал, в общем, келдік. Шақырып қалды просто. Бұл ойынды ойнай аласыздар ма, достар? Давайте комментарий жазып кетіңіздер. Былай, былай, былай. Мә. Тез. Мә. Ай, не істедің? Ей, молодец, Тұмар. Ей, жүрсей енді. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, to you, to you, to you, to you. Мә саған. Кеттік. Мә бұны да, бұны да достар, бұл ойын деген хит еді ғой. О, берді. Опять реклама, достар, қазір мен аламын. Реклама көріп болдық. Тек өшіргенде ғана бітті. Ой, кеттік. Кет, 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 кет. Хорош. Ей, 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 түспе. Ду, мына ыңғайсыз, достар, кітай. Е, мә, ана ұшатын нәрсе ғой, секіре алмайды дұрыс. Қатып қалды, достар. Лаг етіп қалды. Өйткені, достар, бұл сотканың память да просто 32 гигабайт. Неге жетеді, достар, 32 гигабайт? Мен көрмей қаламын, давайте. Мынау не? О, кайф, кайф, достар, уже менде аналар ұшатын нәрсе, е, бой, достар. Алдық әйтеуір. Не? Прикинь? Ой, я. Неғып бір минут деп көрсетіп тұр. Қуанып бас жасаймын ба? Видеодан кейін қарайшы. Достар, мен сәлем көрсетіп түсірейін ба? Сәлем көрсеткенде ашулы көрші, ана әрекет түсірді ғой, кеше ғана шығарды ғой бір. Ашулы көрші дей ме? Сол видеоны түсірейін ба, достар? Сол ойынды давайте. Қызық ойын кеше түсірейін деп едім, просто память жетпей қалды. Мына видеоны память вообще надоел шығып кетті просто. Бұндай ойындардан жалығып кеткен шығарсыздар, иә, достар. Қашатын ойын түсірейін да бір. Грини түсірейін ба, достар? Мә, Грини түсірсем, достар, по кайф. Мә, бүкіл лайк соған басып жатырсыз. Лайк, лайк. О, достар, біттік. О, қазір бізге жаңа уровень береді, походу. Е? А, ой, басқа. Адресі бері. 4-ші уровень? А, мен бағана ойнаған екенмін ғой. Купить. Жаңа бір видео түсіріп едім, бірақ ол видеода, походу, 1 минут түсірдім. И мектепке кетіп қалдым 6 сағатқа, бірақ бұл жоғалып кетті. Не? Не болды? Мына роботтар қалмайды. Окей, брат, болды, давай, брат. Мына жіберейік та біз. Мына жалғаса бересіңдер, жалғасып. Мына мынау жағанаттар ше мені нервім етеді. Қатты нервім етеді. Осы жаранып кеткен асқасы. Болды. Оп, деп білеміз. Ана не істеп тұрмыз сонда? Ох, ені көріп қойды. Басына хедшот берейін. Басына қою. Тә, құтыламын деп ойлап па едім. Күледі сөйлер. Мә, сол керек өзіңе. О, екі награда берді. А, екі не берді? Алмаз берді, алмаз берді. О, келесісін берді. Кайф, кайф, кайф. Ей, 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 тұра, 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 тұра. Біз қазір кафемізді дұрыстап дамытып алайық. Сары жиналып қалыпты. Болды. Ал, достар, мен осымен видеом аяқталды. Сіздермен болған мен, мистер Нурик. Қызық болса, лайктарыңызды басыңыздар. Всем пока, чао.